жаныңа жақынды бағала теңізде соқпайды бекерге жағаға байлықты ойлама шүкірде жай ғана адамды ешқашан асырма айлана атса да батса да төбеңде күн мен түннің жамандық жасама болсын тек тамаша. Көп рахмет. Бексұлтан Бекайдаров, менің аттасым, қош келдіңіз. Жетісу филармониясының арнайы әншісі біздің Таңшолпанға арнайы келіп өздеріңізге осындай әсем әнді ұсынған еді. Шығармашылық жұмыс кімдермен болды? Ән жайлы өзіңіз айта кетсеңіз. Енді бұл ән жайлы Нұрлыбек Нағымбетов деген бауырымның сөзіне жазылған. Өзімнің продюсерім бар. Нұркен Табын деген ағам бар. Сол кісілердің арқасында әйтеуір үстіп ән шығарып жатырмыз. Тамаша. Енді сіздің орындауыңызда махаббат тақырыбы да бар, патриоттық тақырып та бар. Енді міне шабыт беретін, жігерлендіретін, мына өмірде достық деген үлкен бір сезімді сақтап қалудың бір әндерін орындап жүрсіз. Не түрткі болды? Енді махаббат қана ән шығара бермей, кішкене әр бағытта шығарған дұрыс деп ойлаймын. Соның алдағы мақсаты әлі қалай тақырыпты қозғаймыз дейсіз ғой? Тақырыптарда шығады, иә. Жоспарыңызбен бөлісе кетсеңіз? Енді жоспар ауызда көп әлі. Бұйырса көріп жатарсыздар. Тамаша. Таңшолпанда күтеміз өзіңізді. Бұйырса, алла қаласа, сіздерге көп рахмет. Шақырғандарыңызға рахмет. Ал әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Бексұлтан. Мына бес күндік жалғанда шынымен сыйластық керек. Рахмет әніңізге. Екі Бексұлтан.